Әңгімелер жинағы каналына қош келдіңіздер. Қазақша контентті қолдап, төмендегі подписация деген бөлімді басуды ұмытпаңыздар. Күздің салқын кеші, таудан ескен жел денеңді қарып, өн бойыңды мұздатып жіберетіндей. Бүгін оқуынан кеш шыққан Әсемай асығай алдамаға қарай жүгіруде. Елмен бірге жан таласып, автобусқа әрең мінген қыз екі аяқтан тұруы мүмкін емес көпшіліктің арасында әрең сыйысып тұр. Бұл кей автобустағы ешкімге де ұнап тұрмаса да, үйлеріне асыққан жандар амалсыз шыдап тұрғандай. Дегенмен күні бойғы шаруалары шығып, мына кептелісте жекелеріне әбден тиген жандар ашуланып, байқаусызда аяғын басқан қолын тартқан жанмен ұрыса кетуге дайын тұрғандай. Ту, аяғыңызды байқасаңызшы, бастыңыз ғой. Енді қалай тұрамын, аспанда ұшпайтын шығармын. Мына мінгер кіріп сыймай жатырмыз деп, екінші сірке су көтермей тұрғанын сездіргендей. Күнделікті үйренген кептелісімен мұндай ұрыс керіске мән бергісі келмеген Әсемай амалдап терезеге жақын жерге тұрып алды да, бар ойын Алматының кешкі әсем көрінісін тамашалап жолын жалғастырды. Автобустың соңғы аялдамасына жақындай түскен сайын іштегілер де азайып отыратын орындар босап қалды. Ең соңғы аялдамаға дейін баратын ару асықпай соңғы орынға жайғасып терезеге сүйене көзі ілініп бара жатты. Бүгін таңнан бері дипломды практикасының құжаттарымен әрі-бері шапқылап жүріп, әбден діңкесі құрыған қыз тез ұйқыға да кетті. Өзіне қадалып қарап тұрған көз қарасы сезгендей жағымсыз күйді, көзін ашқан Әсемай расында өзінен көз алмай отырған жүзі суық жігітке назары ауды. Суық көз қарасынан бойы бірден мұздап сала берген қыз жан жағына қарап, өзіне қорған болар жанды іздердей, қою қараңғылық өз күшіне де енгендей. Соңғы аялдамаға келіп тоқтаған автобус ішінен санаулы адам түсті. Алматының шетіндегі ауылда тұратын қыз ешқашан бұлай кеш қалып көрмеп еді. Салқын самал әсерінен бойы да тоңып, жылдам қадам басқан қыз аяқ алысын тездетіп үйіне қарай жасықты. Жүрегі де дүрсілдей жан-жағына қарап, сақ келе жатыр. Жарық көшемен жүріп өз үйлеріне қарай бұрылған сәтте жарықта аяқталып, қараңғыла көшеге түсті. Әр жерден шыққан көше иттерінің даусы әбден дебігерін алып барады. Қорқынышы әр сәт сайын артқан қыз қолы дірілдей телефонын ала үйдегілерге қоңырау шала бастады. Женгесі де алаңдап ағасын алдынан жіберген екен. Женге, бір түрлі қорқып тұрмын, өтініш телефонды сөндірмеңізші, сізбен сөйлесіп үйге жетіп алайын. Бұлай кешірмеуші едің ғой, ағаң қатты алаңдап отыр, жаңа телефон соққан едік алмадың. А, иә, көзім ілініп кетіпті, содан да байқамағанмын ғой. Жаңа кафедрада телефонымды дыбыссыз еткенімді ұмытып кетіппін деп ақтала жылдан баса жөнелді. Артынан қарап қояды әлгі автобустағы суық көз қарасты жігіт, бейне бір артынан келіп мына қараңғыда тарапқа сүйреп кетердей кесесініп қорқып та келеді. Онсыз да қорқып келе жатқан қызға қараңғы тараптан қаңғыбас ит арсалаңдай жүгіріп келе жатқанын көріп жан даусы шыға кетті. Дәл сол уақытта қайдан шыққаны белгісіз әлгі автобустағы суық жігіт үлкен таяқпен әлгі итті ұра жөнелді. Ырылдап біраз сес көрсеткенмен қолындағы таяғымен итті аямай ұра жөнелді. Дәл сол кезде Әсемайдың ағасы да келіп қалып, әлгі иттің жерден тас алып ұра бастады. Таяқтың бір ұшы басына қатты тиген қаңғыбас ит те шәуілдей сол сәтте жоқ болды. Қорқып тұрған қарындасын құшақтап әрең өзіне келтірген ағасы әлгі жігітке алғысын да айтуда. Басындағы кепкасын басып киіп алған, түрін көрсетпеуге тырысқан әлгі жігіт басын изей өз жолына кетті. Неге түннің бір уағына дейін көшеде жүресің? Әбден уайымдап біттік қой, телефоныңды да алмайсың деп ағасы ұрсып келеді. Ал бұл сәтте Әсемайдың бәр ойы әлгі жігітте еді. Өзі сонша қорқып қашып келе жатқан жігітті өзін қорғайды деп еш ойламаған еді. Осы оқиғадан кейін барынша сақ болуға тырысқан қыз университетте көп бөгелмеуге тырысатын. Дегенмен сол бір жігіт еш есінен кете қоймады. Тағы бір кездесе арнайы алғысын да айтуды ойлап қояды. Сондай оймен жүргенде бір күні таңертең ерте сабағына шыққанда әлгі жігітте кездесе қалғаны. Сол сәттегідей суық көз қараспен Әсемайдың жанынан өтіп кете барды. Неше күннен бері алғыс айтар сәтті сонша күтіп жүрсе де дәл осы кезде ештеңедей алмай тұрып қалады. Кешірерсіз, түсініксіз жігіт дәл осы күндегідей суық қарады. Мен әлгі өткендегі түнде иттен қорғап қалған қызбын.
Сізге алғысымды айтайын деген едім, көп-көп рахмет. Ештеңе етпейді деп жанарын басқа жаққа тайдырып әкеткен жігітті аялдамада тұрған автобусқа барып отырды. Айтарын айтып алып, өзінен өз ыңғайсызданып қалған Әсемай кішкене сол орында тұрып қалды да ойланып тұрып автобусқа отырды. Осы күннен кейін екеуі дәл осылай жиі кездесіп қалатын. Әр кездескен сайын сол баяғы суық көз қараспен қызды бақылап қарайтын жігітте кішкене емемсе де өзіне де беймәлім бір түрлі күйді сезінетін Асемай кейде өзін еш түсіне алмайтын. Бұл суық қарым-қатынастың түбірін іштей сезетін талдырмаш сұлу қыздың артынан жүгірген талай жігіт болса да, жүрегі бір түрлі өзіне ешкімді жақындатқысы келмейтіндей, сол бір суық жігітпен сөйлесіп көруді қалайтын. Бүгінге кеш шығыпсыз ғой, тағы да иттен қорықпайсыз ба деген дауыстан селтете қалған Әсемай артына жалт қарады. Сіз жүріңіз, әлгі иттен өткізіп жіберейін деп алдына түсіп бара жатқан суық жігітті түсінбей қалған қыз жан жағына қарап қойып, мен сізді мүлдем сөйлемейді екен деп ойлағанмын. Бәрі солай айтады. Осы жақта тұрасыз ба? Жұмыс істейсіз бе? Қараңғыдан қорықпайсыз ба деп жас балаша сұрақты жаудырып келе жатқан қызға тағы да суық қараған жігіт көп сөйлейді екенсіз деген кезде өз сұрақтарынан ұялып қалған ару тілін тістей қалды. Өз үйіне жақындаған сәтте рахмет деп тіл қатып бұрылып бара жатыр еді, әлгі жігіт менің есімім Бағлан деп дауыстады. Әсемай, есімің өзің сияқты әдемі екен, мүмкін телефон номеріңді берерсің деп жанына жақындады. Бір сәтте жүрегі дүрсілдей кеткен Әсемай даусы дірілде әрең номерін айтып үйіне жүгіріп кіріп кетті. Сыртқы есікті жаба қолына ұялы телефон ұстай түсініксіз күйде тұрды. Киімдерін ауыстырып жатып та әлгі жігіттен хабар күтіп қайта-қайта телефонға қарап қояды. Қайын сіңілісінің бір түрлі толқып жүргенін байқаған жеңгесі де қалжыңдап сұрап сөзге тартып көріп еді, ұяңдығына салып ештеңе де қоймады. Бұл кеште Әсемайға аста батпады, әлгі түсті суық жігіттің бір хабарласқанын күтті. Сабақтарым көп еді деп жылдам ас ішіп бөлмесіне қарай асыға кіре тағы да телефонына қарап қояды. Кітаптарын шашып әр нәрсені шұқылап отырған мен өзі күткен қоңырау келе қоймады. Үміті үзілген, кітаптарын жинай төсегін салып енді жата бергені сол еді, хабарлама түсті. Сәлем, ұйықтап қалмадың ба? Бағлан депті. Хабарламаны оқи ұйқысы шайдай ашылған Әсемай бір хабарламаны қайта-қайта жазып өшіріп әрең жауап қатты. Осы күннен бастап екеуі тек үнсіз ұялы арқылы хат алмасуды бастады. Таңертең бірге үйге шықса, жігіт жанына аса жақындай қоймайтын, кешке дейін үйіне жеткенше аса сөйлемі қояды. Дегенмен телефоннан түрлі әсем хаттарын арнап, қыздың жүрегін әлсін-әлсін жаулап барады. Бүгінде сабағынан кеш шыққан Әсемай аялдамаға асығып келді. Қалтасынан ұялысын алып хабарламаларды ақтарып тұрды. Телефоннан көз алмайсың ғой деген таныс дауыстан селт етті. Бұл Бағлан еді. Жігітті де өз аялдамасында көрем деп күтпеген қыз кішкене сасқалақтап қалғанмен дереу жинақталуға тырысты. Дегенмен жүрегі бір түрлі өзіне бағынбайды, кеудесінен жарып шығардай. «Сіз» деді. «Бүгін жұмыстан ертерек шыққан едім, өзіңмен бірге қайтайын деп сенің аялдамаңа түсіп қалдым» деп ақырын жымиды. Сол сәтте өз шағындануына қарай қатынайтын автобусқа келе қалды. Екеуі жол бойы бір-біріне ұрлана қарап, үнсіз телефонмен сөйлесіп келеді. «Бүгін ерекше құлпырып кетіпсің, неге жымидың, жауап бермедің ғой» деп тағы да хабарлама жіберді. Екеуі осылай соңғы аялдамаға дейін барды. Жарық көшеде бірі алда, бірі артта телефондарына тағы үңіліп келеді. Қараңғы көшеге түсе, қыздың білегінен шап берген жігіт оны жол шетіндегі ағаш түбіне қарай сүйіп тартып алды. «Қайда барамыз, тыныштық па?» «Тыныш» деп саусағымен белгі берген жігіттің самайындағы шашын шипалап көзіне тіке қарап, «Сен маған ұнайсың, қызым боласың ба» деп төтесінен сұрады. Өзі күтпеген сөзден не айтарын білмей қалған қыздың жүрегі дүрсілдей кетті. Әсемайдың жауабын іштей сезгенде Бағлан ақырын ерінен сүйіп алды. Бұл сүйіс тәтті сезіммен ыстық іңкәрліктің оянуына сеп бергендей. Жаңадан бері өзіне бағынбай бара жатқан жүрегі де тыныштала бастағандай. Жаңа ғана бір-біріне қарауға қымсынып, екі жерде тұрып тек ұялы арқылы байланыстырған жігіт пен қыз бұл қараңғылықтан қол ұстасып шықты. Жаңа сезім, жаңа махаббат дастаны. Алғаш рет жігітпен қол ұстасып жүрген Әсемай өзін жетінші аспанда жүргендей күй кешті. Бақыттан бас айналып жігіттің әр көз қарасынан үнсіз сезімді ұғынып жүргендей тебіреністі барынша басуға тырысты. Бұрынғыдай қысылмай енді екеуі жақын сөйлесе бастады. Қолы қалт етсе сүйегіне, сүйіктісіне хабарлама жазып сәт сайын одан хабар күтетін Әсемай кейде Бағланды түсіне алмайтын.
Қанша жерден арамыз жақын десе де өзі туралы барынша құпия ұстағысы келетін жігіт көп дүниені жасырып ұстағанды жөн көретін. Тіпті кейде 2-3 күн деп жоқ болып та кететін әдет шығарды. Бірнеше күн іздеп, әбден үмітін ізе бастаған сәтте қайта оралып түрлі сылтаулар мен қыздың жүрегін алдап арбап алатын. Дәл солай 10 күн жоқ болып кеткен, сүйгеніне алаңдаған Әсемай бүгін ұйқысынан көңілсіз оянды. Ұялысына қарап еді, 10 күн бұрынғы хабарламасы әлі бармапты. Жағдайына алаңдап хабарын білер деп бір туысын, не досын да танымайды екен. Селқос оянып, көңілсіз киімдерін киген Әсемай емтиханға дайындалам деп үйінен ертерек шығып кетті. Қылышын сүйретіп, қыста өз қаһарына ене бастаған еді. Түні бойы жауған қардан әлі де жол ашылмапты. Амалдап жеңіл көлік жүрген жолмен үлкен көшеге қарай шыққан қыз аялдамаға әзер жетті. Жақындай бергенде өзіне таныс бейнені көрді. «Бағлан», деді. «Әсемай, жаным, қалайсың?» деп бетінен сипамындасқан жігіт дереу түрін мұңайтты. «Қайда жүрсің? Саған қатты алаңдадым ғой. Ауылға барған едім, телефонымды жоғалтып алдым. Сол жақтан кеше түнде келдім. Ренжімеші, хабар бере алмадым» деп тағы да бетінен сүйіп алды. Айналасындағылардан ұялған қыз төмен қарап ештеңе сездірмеуге тырысты, дегенмен ішінде мұң сұрақ. Тағы да кезекті ақталулар мен қызды тез көндіріп алған жігіт автобус келгенде қыздың құлағына сыбырлап: «Сені сағынып кеттім. Бүгін сабаққа бармай-ақ қойшы, кешке дейін бірге уақыт өткізейікші» деп ұсыныс тастады. Ертең маңызды емтиханы болса да сүйгеніне деген сағынышы бұл ұсыныстан бас тартқызбады. Екеуі бірге қалаға жеткен соң орталық парк жаққа қарай аяңдады. Таң атпай келген екеуі әлі ашылып үлгермеген саябақта серуендеп жүр. Қол ұстасып ұзақ жүрген екеуі біраз уақыттан кейін тоңа бастады. Кешке дейін әсем қалада бірге уақыт өткізген екеуінің арасы бұдан әрі жақындай түскендей еді. Сүйгеніне риясыз сенетін Әсемай соңғы кезде тіпті Бағланның бар ырқына көніп, сол үшін барлығына дайын болды. Тіпті кейде үйіндегілеріне емтиханға қыздармен бірге дайындалып жатырмен деп алдап, сүйіктісімен бірге неше түрлі пәтерлерде жатып жүріп, бірге таңды аттырды. Іштей бұл әрекетінің дұрыс емес екенін түсінсе де, сүйгенінің айтқанынан еш қарсы шыға алмайтын. Жоқ десе де, сол күні өзін тастап кетерде күй кешіп, оның бар мінезіне де, қылығына да үнсіз көніп жүрді. Емтиханы аяқталып ауылына демалысқа қайтқан Әсемай сүйгенінен жырақта 2 аптасын әрең өткізді. Баяғыдай әр демалысында ата-анасына қолғабыс болудың орнына керісінше аңдығаны телефон болып, ұзақты күн бөлмесінен шыққысы келмейтін. Одан өзіне белгісіз бір әлсіздік басып, жастыққа басы тисе ұйықтай беретін болды. Сабағынан әбден шаршаған болар деген анасы да қызының бұл халіне түсіністік танысуға тырысатын. 2 аптасы 2 жылдай өткен Әсемай Алматыға асыға жетті. Ағасы жұмыста болып күтіп алуға келе алмайтынын білген қыз бірден сүйгеніне де хабар берген еді. Екеуі қол ұстасып, жалдамалы пәтер жағалай сағыныштарын басу үшін кете берді. Төсекте рахаттарын қандырып алғаннан кейін Әсемай тәтті ұйқыда ұйықтап қалады. Дегенмен ауылдан бір түрлі шашыраңқырап келген Әсемай сол пәтерде сүйгенінің құшағында көзі ілініп, тәтті ұйқыда ұйықтап қалады. Есіктің қатты дүрсілдеп ұрылғанынан шошып оянған қыз орнынан атып тұрды. Жан-жағына қараса ешкім жоқ. Әр жерде шашылып жатқан киімдерін тауып, аяқ қолы дірілдей киіне бастаған қыз есік жақтағы таныс дауыстан одан әрі дегбірі қашып барады. Қорқа-қорқа есікті әрең ашқаны: «Әлгі оңбаған қайда? Саған айтамын. Қайда? Саған не істеді?» деп ағасы, жан шыра ағасы келген екен. Дірілдеп өзін өзі ұстай алмай қалып, әбден зәресі ұшқан Әсемай жанарынан аққан жасын сүрте есіктің алдына дірілдеп: «Аға, аға, кешіріңізші» деп даусы дірілдеді. «Ақмақ басмай, ақмақпын. Саған не істеді әлгі оңбаған? Зорлады ма? Әлде» деп қарындасына оқтала қарады. Көзін тарс жұмып алған қыз дірілдеп сөйлей алар емес. 4 жыл бұрын университеттің соңғы курс түлектері достарының туған күніне жиналып көңілді кеш ұйымдастырады. Сол кафедегі официант қызға бір топ жігіттің көзі түсіп, қайбіріміз осы қызды қаратамыз деп ойнап бәстеседі. Дегенмен Алмат өзі достарымен бәстесіп алып, сол қызбен кездесіп жүріп,
ғашық болады. Нәп нәзік, талдырмаш қызбен кездесу үшін әр сәтті тағатсыздана күтетін еді. Ол қыздың аты Шұғыла еді. Шұғыла да жігіттің сезімнен кетәрі болмайды. Екеуі қол ұстасып жүріп Алматының талай түнін бірге көшеде өткізетін. Таңға дейін екеуі сырласып, түнді таңға жалғап, пәтерлерде жүретін. Уақыт өте қарым-қатынастар одан әрі жақындап, сезімдері бекіп кетеді. Сондай бақытты күндердің бірінде Шұғыла Алматының обастағы бәстесуі туралы біліп қояды. Оңбаған, сонда мені пайдалану үшін достарымен бәстестің бе деп, бетінен салып қалған сәтте Алмат ештеңе түсінбе қалады. Ашуға болыққан қыз жігітті, тоқпақтай бар өкперенішін айтып жігіттің сөзін тыңдамай, өзінің ауылына үйіне кетіп қалған екен. Сүйгеніне қатты ренжіген қыз оның ақталуына да мүмкіндік берместен өзінің ауылына кетіп қалады. Сол күні-ақ ауылына қайтып кеткен қыз Шұғыланың ашуының басылғанын күткен Алмат дәл сол сәтте қызды қатты мазалай қоймайды. Ауылында жүріп ашуы басылғанша біраз жүрмекші болған қыз үйіне келе мазасы болмайды. Жолдан тамақтанып, тамақтан уланып қалған болармын бәлкім деп ауруханаға барып көрінеді екен. Дәрігер ұзақ тексеріп, соңында гинекологқа жіберген сәтте ғана не болып жатқанын түсінеді. Шағын ауылдағы емханада сөз тұрмайды ғой. Сол күні кешкі-ақ ауылдың әйелдері өзара гу-гу әңгіме барысында Шұғыланың қаладан біреуден көтеріліп келгенін жүктілігі жөнде сөз қылып тастайды. Қанша жасырғысы келсе де ата-анасы бұл жағымсыз хабарды естіп, қызын сұрақтың астына ала бастады. Қу тізесін қышақтап, мүлдем тіл қатпаған қыз таңға дейін көз ілмеді. Тек таңға жуық жақындағанда бір тілім қағаз қалдырып, өз-өзіне қол жұмсап, бұл өмірмен қоштасып кеткен екен. Шұғыла мен Алматының ортасындағы қарым-қатынас туралы тек інісі Бағлан ғана білетін. Әпкесінің өмірін күл-талқан еткен сол бір оңбаған жігіт туралы ешкімге тіс жармаған мен іштей сол күні қалайда кек алам деп өзіне серт берген. Арадан 4 жыл өткенде Алматыда әлгі жігітті кездейсоқ көріп қалған Бағлан артынан еріп барып тұратын үйін анықтап алды да отбасын зерттей бастады. Осылайша оның әдемі қарындасы Әсемайға көзі түседі. Бастапқыда Алматыдан кек алмақ болған жігіт сол сәтте өз ойын өзгертіп әпкесіне жасаған тірлігін қарындасына жасау үшін жоспар құрады. Сол оқиға болар күні Әсемайдың сусынына ұйықтататын дәрі қосып, пәтерде бірге уақыт өткізген соң сол сусынды береді. Тәтті ұйқыға кеткен қызды әбден фотоға түсіріп, тыр жалаңаш денелерін қыздың телефонынан Алматқа хабарламай етіп жібереді. Шұғылаға жасағаныңды қарындасыңа да жасадым. Енді теңбіз деген хабарламамен қарындасының жалаңаш бейнесін көрген Алмат дірілдей телефонды соға бастады. Артынша мекен жай жазылған хабарламаны оқи. Ештеңеге қарамай сол пәтерге қарай жүгірген Алматтың өзегін өкініш өртеп барады. Қыз ары, қазақ халқы үшін қасанда биік. Дегенмен бұл алдында некесін қимай. Алла алдында некесін қимай. Ақ жолдан адасқан қаншама жастарымыздың бары рас. Қыз сезімге ерік берсе де жігіт ұстамды болса, қаншама қара көздеріміз адал жолдан адаспас еді. Әттең, өкініштісі бұл кезде Әсемайдың да аяғы ауыр еді. Ағасының жасаған ісінің құрбанына айналған сұлу қыз тірі өлікке айналғандай. Қанша рет өзіне қол жұмсамақта болғанмен ағасы мен жеңгесінің қолдауының арқасында өмірге шекесі торсықтай ұла келді. Ағайын туыстан тіпті ата-анасынан да барынша жасырын ұстаған бауырлар баланы туыла жеңгесінің атына жазып берді. Өмір бумеранг. Бұл өмірде жасаған әр амалымыз өзімізге оралары хақ. Сондықтан тек жақсы істер көбірек жасайық. Ұлымызға қызды қадірлеу, сыйлаудың мәнін ерте жастан ұқтырып, ал қызымызға ары-бұрайдың маңызды әрдайым құлағына құйып отырайық. Ең бастысы қыздарымыз жыламасын, өзге жанның құрбанына айналмасын. Дәл осындай қазақша контенттегі әсерлі әңгімелерді тыңдау үшін менің каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Қазақша контентті қолдап отырыңыздар. 100 мың оқырманға жету үшін бар болғаны 35 мың оқырман қажет. Сондықтан қазақша контентті қолдап, төмендегі подписация деген бөлімді басуды
ұмытпаңыздар. Қазақша контентті қолдап, арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейлисті деген бөлім бар. Осы плейлисті бөлімінен өздеріңізге керекті видеоларды, пайдалы кеңестерді, аудиокітаптарды, және де қазақша әңгімелер, және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар. Арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. 70 мың оқырман бар екен, 100 мың оқырманға жету үшін бар болғаны 30 мың оқырман қажет. Сондықтан, давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық.